Армысыздар, құрметті көрермен, ұлы жеңіс күні құтты болсын. Студияда Қайрат Айдаш. Бүгін екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 72 жыл толды. Айтулы күнмен қазақстандықтарда президент Нұрсұлтан Назарбаев құттықтады. Елбасы отан ана монументінің алдына барып гүл шоқтарын қойды. 40 миллионға жуық адамның жанын жалмаған сұм соғысқа қазақ елінен 1 миллион 800 мың азамат аттан. Оның тең жартысы қан майданда қаза болса, із-түссіз жоғалғаны қаншама. Бұл сол тұстағы 6 миллион тұрғыны бар елдің 20%-ына ғана тең. Жерлестеріміз соғыстың қай шебінде болмасын ерлік көрсетті. 500 азаматымыз Кеңес одағының батыр атағын алды. Жеңіс туын қазақтың даңқты ұлы Рахымжан Қошқырбаев тікті. Елбасы бүгінгі тәуелсіздіктің бейбіт өмірдің орнауына ардагерлеріміз жол салғанын айтты. Бұл жеңіске халықтар бірлігі мен достықтың арқасында жеткенімізді ұмытпауға тиіспіз деді. Бұл жеңістің мағынасы өте үлкен. Адамзаттың тарихында бұндай сұрапыл соғыс болған емес. Ондаған миллион халықтың өмірін алып кеткен, қанша қалалар менен далаларды күйреткен фашизмге қарсы ұлы соғыста біздің бабаларымыз үлкен жеңіске жетті. Сол жеңістің арқасында біз мынандай ашық аспанның астында бейбітшіл өмір сүріп, бала өсіріп, ұрпақ өсіріп, мемлекетімізді нығайтып жатырмыз. Осы кездерде 25 жыл бұрын тәуелсіздігін жариялаған Қазақстан өркендеп өсуін бір тоқтатқан жоқ. Қарттар, ардагерлер біздің қатарымызда жыл сайын азайып келе жатыр. Сондықтан оларға деген құрмет, оларға деген біздің ризашылығымыз бүгінгі мынау отан қорғаушылар монументінің алдында гүл шоғын қою, қаза тапқан бабаларымызға тағзым, тірі жүргендерге ризашылығымызды білдіреміз. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан елдердің қай-қайсысы болса да барлық жағынан үлкен шығынға ұшырады. Дегенмен жалпы халықтың санына шаққанда дәл Қазақтай қырғынға ұшыраған ел кемдеген. Өйткені 4 миллионға жетер жетпес халқы бар Қазақстаннан қанды қырғынға 1,5 миллионнан астам азамат қатысты. Олардың 600 мыңнан астамы оққа ұшты. Ерліктері еленген 500-і Кеңес одағының батыр атан. 271,503 жауынгер хабар ошарсыз кетті. 42,766 сарбаз жарақаттарынан жазылмай госпитальдарда көз жұмды. 7046 адам тұтқынға түсіп, ақыры сол жақтан оралмады. Қазақтың қыздары да бұл соғыста ерекше ерлік көрсетіп, аттары аңызға айналды. Жалпы саны 5183 қыз келіншек соғысқа қатысқан. Бүгін 78 жыл бұрын елбасына күн туғанда майданға аттанып, жеңіспен оралған алматылық ардагерлер де құрметке бөленді. Алып шаһардағы жеңіс күніне арналған негізгі шара 28 панфиловшылар саябағында өтті. Қазір әріптесіміз Мирас Мұқаш сол жерде тұр. Мирас, алматылықтар жеңіс мерекесін қалай өткізіп жатыр? Қайырлы күн, армысыздар, аса құрметті көрермен. Дәл қазір Алматыдағы мәңгілік алауға шаһар тұрғындары, қала қонақтары келіп, ардагерлерді еске алып, гүл қойып жатыр. Бүгінгі мерекеге тек қана қала тұрғындары ғана емес, кейбірі ғасыр жасаған ардагерлердің өздері де келіп жатыр. Алпы үйге оралмаған сарбаздарды бір минут үнсіз тұрып еске алды. Майдангерлер ғана емес, тыл ардагерлері мен шаһар тұрғындарының да дені осы жерде бүгін ел шетіне жау келгенде ерлік көрсеткен жандарға құрмет ретінде тәуелсіз елдің сарбаздары сап құрып салтанатты шеру жасады. Жеңістің 72 жылдығына арналған шаралар шаһардың барлық аудандарында өтіп жатыр. Қазақтың батыр қыздары Мәншүк Маметова мен Әлия Молдағұлованың да ескерткішіне арнайы барып гүл қойып жатқандар көп. Дәл қазір менің қасымда атасы майданнан оралмай қалған қаламыздың кішкентай тұрғыны Руслан Әділов тұр. Руслан, жалпы бүгінгі күн сен үшін несімен маңызды? Бүгін 9 мамыр, ол жеңіс күні. Осы жеңіс күні не біз 28-ші Панфилов паркіне әрдайым келеміз. Есіме келгеннен бері келемін. Әр қарай да келе беремін, бауырымды да әкелемін. Міне, мынау менің Керімбек атам. Осы Керімбек атам 1943 жылы Түркістан қаласынан шығып кеткен. Ол соғыстан қайтып келмеді. Олар біздің отанымызды қорғады. Оларды ұмытпауымыз керек. Рахмет, балақай, рахмет. Айтқаның келсін. Жалпы ардагерлерімізді, аталарымызды, әкелерімізді ешқашан естен шығармайық, ұмытпайық. Алматыдағы мына мерекелік шаралар бүгін қас қарайғанша жалғасатын болады. Ең бастысы бейбітшілікті ту еткен
бейбітшілікті биікке қоятын мамыражай еліміздің аспаны ешқашан бұлт төнбесін дегім келеді. Астана, бізде әзірге осы, ендігі сөз сіздерде. Әмин, рахмет, айтқаның келсін, Мирас. Бүгінгі жеңіс мейрамын барша қазақстандықтар атап өтуде. Аталмыш күнді керек өліктер өмір үшін өлімге қарсы тұрғандар деген атаумен мерекелеп жатыр. Жүздеген тұрғын бүгін облыс орталығындағы мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Соғыста қаза тапқан жауынгерлердің рухына тағзым жасады. Дәл қазір жеңіс күніне орай басты шаралар өтіп жатқан орталық алаңда біздің түсіру тобымыз жүр. Болат, мерекені атап өтуге биыл қанша ардагер қатысуда? Армысыздар, Астана күркіреп өткен сұм соғыстың мәңгі ұмытылмас қасіреті бар. Қуанышынан қайғысы басым бұл күннің. Мәселен, бір ғана Кереку өңірінен 1941 жылы 46 мың адам соғыс қаттанды. Олардың 20 мыңы қаза тапты, 10 мыңы хабар ошарсыз кетті. 28 керекулік азамат Кеңес одағының батыры деген атаққа ие болды. Ал бүгінгі күні аймақта небары 140 қарт майдангер қалды. Ардагерлер қатары жылдан жылға сиреп барады. Сол сұрапыл соғысты жеңуге лайықты үлес қосқан қарт майдангерлеріміздің бірі Мұса Ахматжанов қазір менің қасымда. Мұсаға мерекелеріңіз құтты болсын. Енді соғыс болмасын. Соғысы мәңгілік осы жастарымыз бейбітшілікпен, жақсылықпен ғана көріп өсуге жасын. Балаларын қызығын көріп, амандық болсын барлықтарыңызға осы отырған. Бүгінгі жеңіс күнімен барлықтарыңызға құттықтаймын. Жеңіс күнін жақындатуға Ертістің Павлодар өңірі тұрғындары ерекше үлес қосты. Мәселен, соғыс жылдарында аймақта 100-ге тарта шағын цехтар ашылған. Оларда жылы киім кешек, соғыс қаруының бөлшектері, оқ-дәрі жасалды. Қазір облыста 8 мыңнан аса тылда қызмет еткен ардагерлер бар. Бұл жеңіс ортақ жеңіс. Басқа ұлттармен бірге қазақ та өз үлесін лайықты қосқан жеңіс, дейді павлодарлықтар. Жеңіс күнін тойлауға арналған шаралар Ертіс жағасында кешке дейін жалғасады. Енді мен тізгінді оңтүстік Қазақстандағы әріптесіме беремін. Ғани, жеңістің 72 жылдығын мерекелеу Шымкент шаһарында қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, қазақ елі. Жер бетіне бейбіт өмір сыйлаған бабаларымыздың жасампаз ерлігі құтты болсын. Бұл мереке осындай қадір үшін де қасиетті. Ата бабаларымыздың ерлігі мен қайсарлығының арқасында келген бүгінгі жеңіс мерекесін оңтүстік Қазақстан облысының жұртшылығы да айрықша сән салтанатпен атап өтті. Жастары ұлғайғанына қарамастан жанарларынан қайсарлықтың лебі есіп тұратын ардагерлердің барлығы бүгін даңқ мемориалында бір бірімен қауышты. Қаһарман ұлт полкі сап түзеді. Олар орталық көшені бойлай жүріп отырып, мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Жеңіске оңтүстік жұртшылығының қосқан үлесі ересен. Жалпы, екінші дүниежүзілік соғысқа өңірден 140 мыңнан астам азамат аттанып, оның жартысынан астамы елге оралмады. Майдан даласында 51 оңтүстік қазақстандық өжет ерлік көрсетіп, батыр атанды. Тағы 8 азамат даңқ орденінің кеудесіне тақты. Елін, үйін, бала шағасын құтқару үшін жан аямай күресті. Соның бәрі халық үшін, жер үшін, ел үшін деген күресті. Бүкіл Қазақстанның азаматтарына ұлы жеңіс күнімен құттықтаймын. Ата бабалар аманаты елдік пен ерлік, бірлік пен ынтымақ жасай берсін. Ұрпақтар сабақтастығы мәңгілік болғай. Биылғы жеңіс мерекесін тойлау 233 ардагерге нәсіп етіпті. Олар салтанатты жиыннан соң әскери ботқадан дәм татып, шейіт болған майдангер достарын еске алысты. Соғыс ұлтымыздың биік рухын, ерлігі мен қаһармандығын әлемге паш етті. Сондықтан жеңіс күні ұрпақ үшін қастерлі мереке болып қала бермек. Бейбіт өмірді тарту еткен бұл күнді еліміздің барлық аймақтары ерекше атап өтті. Енді жетісулық ағайынның мерекелік көңіл күйін әріптесімізден естіп білсек. Қуаныш сөз кезегі өзінде. Рахмет, Ғани. Жетісу жерінде жеңістің 72 жылдығын мерекелеу шаралары даңқ обелискісіне гүл шоқтарын қою рәсімінен басталды. Өңір басшылары, соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлері, ауған соғысының ардагерлері мен қала тұрғындары соғыстан қайтпай қалған сарбаздарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Жалпы Алматы облысынан екінші дүниежүзілік соғысқа 120 мың адам аттанса, олардың тең жартысы оралмай қалды. Қазіргі таңда өңірімізде 190 соғыс ардагері мен 3 мыңға жуық тыл еңбеккерлері тұрып жатыр. Ал менің қасымда фото тілші, бейбіт еліміздің тұрғыны Жеңіс Ысқабай тұр. Жеңіс, бүгін сіздің туған күніңіз. Жалпы осы күнде сіздің есіміңіз ерекше көп аталатын шығар.
Я друзья, сюткене тоғын шумамыр сайын біз менен туаңын толем, әрине, бірақ мен көбіне мына осы мерекелер шарада өзім толықтай атқарам. Ал енді бүгінгі мына бейбіт өмір мен кең байтақ даламызды бізге мұра етіп қалдырған ата-бабаларымызға мың алғыс. Және осы күні тоғын шумамырда туған менің атымның басқаша қойылы мүмкін емес деп ойлаймын. Өйткені менің атам өзі майдан шебінде болған, мінекей бүгінде сол мерекені тойлаудамыз. Ол ата-бабамызға мың да бір алғыс. Көп-көп рахмет. Жалпы Талдықорғанда жеңістің 72 жылдығын тойлау шаралары әлі де жалғасып жатыр. Бұда сондай-ақ атшабарда ұлттық ат спорт ойындары өтуде. Ал кешке қарай халыққа, қала тұрғындарына, қала қонақтарына арналған мерекелік концерт және мерекелік отшашу болады. Мереке құтты болсын. Астана, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет, өңірлерде өтіп жатқан мерекелік көңіл-күйді жеткізген тілшілерімізге алғыс білдіреміз. Ұлы жеңістің 72 жылдығына арналған шаралар қаланың әр жерінде өтіп жатыр. Отан қорғаушылар алаңынан бастап, студенттер саябағына дейін жеңіс күні аталып өтілуде. Ұлттық арнаның тілшілері барлық шараларды назардан тыс қалдырмайды. Қазір жеңіс күніне арналған шаралардың бірінен әріптесім Бақытжан Омар тікелей байланысқа шығып тұр. Бақытжан, сіз эфирдесіз. Рахмет, Қайрат. Біз қазір Астананың орталық алаңында тұрмыз. Ұлы жеңістің 72 жылдығына арналған мерекелік шаралар бұл жерде осыдан 1,5 сағат бұрын басталды. Орталық алаңында жергілікті әкімшілік бірнеше бағдарлама дайындаған. Солардың бірі соғыс жылдарындағы әскери әндер орындалатын мерекелік концерт. Сондай-ақ қазір сәлден кейін бұл жерде Қазақстан Республикасы ұлттық гвардиясының оркестрімен ән және би ансамблі өз өнерлерін көрсетеді. Сондай-ақ түстен кейін әскери шатырлар тұрғызылып, халыққа солдат ботқасы таратылады деп жоспарланып отыр. Жалпы жеңіс мерекесін тойлауға, халықпен бірге тойлауға тойлаймын деп келіп жатқандардың қатары минут сайын артып жатыр. Дәл қазір менің жанымда Астана қаласының тұрғыны Мұстафа Абырайханұлы тұр. Амансыздар ма? Бұл алдымен жеңіс мерекесімен құттықтағым келеді сіздерді. Бұл күннің сіз үшін маңыздылығы қандай? Жалпы сіздің әулеттен Сұрапыл соғысқа қатысқандар бар ма? Ассаламу алейкум. Астана тұрғындары, барсаңызда мынау Отан соғысының жеңісі ұлысы Абыл күнімен құттықтаймын. Мен осы Ақмолада өскен жігітпін. Мен 40-шы жылда қырсынымын. Мен 40-шы жылы туып осы Ақмолада әкемді 42-шы жылдан соғысқа алғанда әкем сол қазығы аты шығыпатқан осы Ақмола қаласында құрылған 106-шы атты әскер дивизиясында сол жауынгері болған сол халқым болған маңайында әкем хабарсыз кетті. Әкемнің қазір енді ешқандай хабар жоқ. Бірақ та әкем сол Абырайхан Асылбек баласы. Негізі Қарқаралыда өскен осы Ақмоладан осы мына артымыздағы ескі поштада 106 дивизияның несі бар ғой, мемориалдық тақтасы бар. Сол дивизияның құрамында болып жаңа айттым ғой, хабарсыз кетті. Мен енді барша бүгінгі 9-шы май күні барша сол соғыс қыршындары әкесіз өскен, жетім өскен басшы өз замандастарымды құттықтаймын 9-шы май мерекесімен. Осы еліміз аман болсын, жұртымыз таныш болсын, соғыс болмасын. Әрқашанда сол атымен даңқымен мақтаныш болып жүрейік. Бүгін міне енді осы алаңда кішкентай кезімнен әр алғы 9-шы мамырда келіп осында қатысатынымызда осы жерде алғашқы қазақ оркестрін құрып, домбыра оркестрін құрып 60-шы жылы осы жерде
концерт береміз. Осы жерде белгілерде би билейтінбіз. Бұл қала өте енді астана болды ғой. Өте ұлысты, ынтымақты, достықты өте сондай қала. Мереке құтты болсын балалар. Рахмет аға, айтқаныңыз келсін сізге. Жеңістің 72 жылдығына арналған мерекелік шаралар мұнымен шектелмейді. Бүгін ән жеңістің серігі атты әскери патриоттық ән конкурсының жеңімпаздары анықталып марапатталады. Және сол жеңімпаздар өздері жазған әндерді халыққа орындап береді деп күтілуде. Ал менде осы тікелей эфирді пайдаланып барша қазақстандықтарды жеңіс күнімен құттықтағым келіп отыр. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қайрат, сөз кезегі өзіңде. Рахмет Бақытжан, біз оңдары жалғастырамыз. Екінші дүниежүзілік соғысқа өзі сұранып барып, жауға қарсы атой салған қазақ сарбаздарының бірі оңтүстік қазақстандық Төлебай Қонысбеков. Ол жастығына қарамай Украинаны жаудан азат етуде қайсарлық пен өжеттік танытты. Бірнеше рет ауыр жараланса да дұшпанды тізе бүктіріп, жеңісті жақындатқан сарбаз. Бүгінде екі омырауын тұтастай жауып тұрған орден мен медаль қарт майдангердің сұрапыл жылдардағы ерліктерінің айғағы іспеттес. Төлебай Қонысбеков соғысқа аттанғанда небәрі 16 жастағы бозбала еді. Алғашында майданға өзі сұранды. Жібермеген соң әскери комиссариаттағылардың көзін ала бере пойызбен майданға аттанып бара жатқан сарбаздарға қосылып кете барды. Сапқа жаратпағаны тым жас болатын. Оның үстіне бойы кіші, өзі әл жуаз еді. Әйтсе де Төлебай табандап тұрып алды. Осыны пайдаланып, тан үшін, ел үшін алға деп дауысына қанағытты жаңғырып, ауаны жаңғырдап берді. Сол кезде жаудың әскерлері қаша бастады. Сол биекті тез арада алдық. Осылайша ол бірнеше ай дайындықтан соң 1943 жылы 124-ші атқыштар полкі құрамына алынды. Украина майданы үшін кескілескен шайқас жүріп жатқан кез. Жаумен бетпе-бет келген әрбір ұрыс өмір үшін арпалыс. Алғы шепке ұмтылған әскерді жаудың пулеметшілері бас көтертпейді. Осы сәтте рота командирі жағдайды тез бағамдап, жылдам шешім қабылдады. Қарсы жауған оққа қарамай, пулеметпен жау шебін тасталған етті. Тұтқиылдан жауға, жаулар отанымызға шауыл жасырып атқан кезде, мен үйге қайтқаным дұрс емес дедім. Менде үш бөнділігім бар дейді. Бір мен кемес дедім, осы бағында келеткандардың бәрлігі солардың үш бөнділігі дедім. От жалында шымдалған жауынгер елге келгесін ұзақ жыл бойына білім саласында еңбек етті. 10 перзент өсіріп тәрбиеледі. Бүгінде олардан тараған 70-ден астам ұрпақтың қуанышын қызықтап күн кешіп жатыр. Ол азаматтың тарихындағы сұм соғыста өрлік, қайсарлық пен өжеттіктің жарқын үлгісін көрсетті. Сондықтан бүгінде оны барша жұрт ерекше қастерлейді. Ұрпағы ұлық тұтады. Ғани Қалмұқан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Екінші дүниежүзілік соғыста жеңіске жету үшін Қазақстанның қосқан үлесі зор. Сол сұрапыл жылдары біздің елден 12 атқыштар дивизиясы, 7 атқыштар бригадасы, 4 атты әскер дивизиясы және 2 артиллериялық, 4 минометтік, 3 авиациялық полк және 14 жеке батальон құрылып майданға жіберілген. Қазіргі күн елімізде солардан 3000-нан астам ғана ардагер қалды. Құрметті көрермен, ұлы жеңістің ұлыларын мәңгілік ұлықтап өтейік. Ұлттық арна қосулы болсын.